Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Сіздермен бастауыш сынып мұғалімі Арықбаева Гүлмира Ерденқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы құрылымы күрделі теңдеулер. Бүгін біз құрылымы күрделі теңдеулерді шешуді жалғастырамыз және теңдеудің көмегімен есеп шығарамыз. Теңдеуді шешіп, белгілі ұлы ақын, ағартушы, композитор, аудармашы Абай Құнанбайұлы қанша қара сөз жазғанын анықтаймыз. Теңдеуді шешейік. Құрылымы күрделі теңдеуді шешу үшін алдымен 25/5 арифметикалық амалды орындап, оны қарапайым теңдеуге айналдыру керек. Белгісіз бөлінгішті табу үшін бөліндінің мәнін бөлінішке көбейту керек. Теңдеудің түбірі 45-ке тең. Содан соң шыққан санды теңдеуге қойып, міндетті түрде тексеру керек. 9 9-ға тең, демек теңдеу дұрыс шешілді. Жарайсың. Біз теңдеуді шешіп, Абай Құнанбайұлының 45 қара сөз жазғанын білдік. Абай Құнанбайұлы ұстаз, ақын, ағартушы, жазба қазақ әдебиетінің, қазақ әдеби тілінің негізін қалаушы, философ, сазгер, аудармашы, саяси қайраткер. Білімді тиянақта. Теңдеуді шеш, жауабын жаз. Теңдеуді шеш, сонда сен қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбайұлының қай жылы дүниеге келгенін білесің. Дұрыс, балалар. Абай Құнанбайұлы 1845 жылы дүниеге келді. Енді есеп шығарып көрейік. Есепті теңдеудің көмегімен шығар. Кітаптың 60 беті бар. Оқушы бірнеше бетін оқығаннан кейін оқылмаған 15 бет қалды. Оқушы кітаптың неше бетін оқыды? Балалар, есеп не туралы? Есепте не белгілі? Есептің сұрағы қандай? Дұрыс. Болды 60 бет. Оқыды белгісіз X бет. Қалды 15 бет. Яғни, егер оқушы X бетті оқыды десек, онда бізде 60 пен X-тің айырмасы 15-ке тең деген теңдеу шығады. Бұл теңдеуде қандай компонент белгісіз? Дұрыс, балалар. Азайтқыш белгісіз. Ал белгісіз азайтқышты табу үшін біз не істейміз? Дұрыс. Азайтқыштан айырманың мәнін азайтамыз. Осы есепті өздеріңіз шығарыңыздар. Тексерейік. 60 пен X-тің айырмасы 15-ке тең. X тең болады 60 пен 15-тің айырмасы. X тең 45-ке. Тексереміз. 60 пен 45-тің айырмасы 15-ке тең. 15 тең 15. Жауабы оқушы кітаптың 45 бетін оқыды. Ал енді өзіңді тексеріп көр. Теңдеуді шешуден алдында есіңе сақта. Күрделі теңдеуді шешу үшін
Қосымша есептеулерді орындап, алдымен оларды ықшамдап алу қажет. Үлгі бойынша екі теңдеуді орындадыңдар. Енді тексерейік. Нөмір 2 теңдеу. 55 көбейту x қосу 710 тең 820-ға. 55 көбейту x тең 820-дан 710-ды азайтамыз. 55 көбейту x тең 110. X тең 110-ды бөлеміз 55-ке. X тең 2. 55 көбейту 2 қосу 710 тең 820. 820 тең 820-ға. Нөмір 3-ті тексерейік. 300 азайту x тең 42 көбейту 2 қосу 50. 300 азайту x тең 134. X тең 300 азайту 134. X тең 166. Тексерейік. 300 азайту 166 тең 42 көбейту 2 қосу 50. 134 тең 134-ке. Оқушылар, теңдеуді дұрыс шештіңдер деп ойлаймын. Сабақты қорытындылаймыз. Құрылымы күрделі теңдеулерді шештік. Сонымен қатар есепті теңдеудің көмегімен шығардық. Өзіңді бағала. Егер қатессіз орындалған болса, жасыл жолақшаның суретін саламыз. Егер орындадым, алайда қателер болса, онда сары жолақшаны саламыз. Егер қатты қиналып, ата-ананың көмегіне жүгінетін болсаң, онда қызыл жолақшаның суретін саламыз. Осымен балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет.